Баршаңызға қайырлы күн! Менің каналыма қош келдіңіз! Каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Лайк басып, комментарий жазып кетіңіз. Бүгін бізде осындай мужской киімдерге распаковка болады. Пиндоштан осындай әдемі футболкаға заказ бергенмін, качествосымен бөлісіп кетемін. Міндетті түрде видеоның соңына дейін көріңіздер. Каналымның дамуына өз үлесіңізді қосып кетіңіз. Осы ссылканы, видеоны WhatsApp желісіне таратып кетіңіз, достарыңызға жіберіңіз. Мына футболканың качествосы прям жақсы екен, денеге жабысып тұратын әдемі материал. Келесі менде осындай жемпірге заказ бергенмін. Барлық заттарымды, қанша алғанымды, каргосына қанша төлегенімді қалдырып кетемін суретімен бірге. Мына қараңызшы, качествосы жақсы. Бұны қазір қаншаға алғанымды ұмытып тұрмын. Бірақ мен алған, мен таңдаған суреттен кішкене айырмашылығы бар. Ол жерде полосканы, ақ полоскалар үлкендеу, ал мына жерде майда екен. Если сіздерге жаңағы берген товарларыңыз шатастырып салса немесе басқа бір товар салатын болса, сіз ол товардың ақшасын, затын, затты алып қойсаңыз да, қайтарып ала аласыз. Оның барлығын өз курсымда айтамын, қалай екенін. Сосын осындай әдемі кардиганға заказ бергем. Алды замок, қазір ашып көрсетейін. Өте әдемі, жақсы качествосы. Алған заттарымның барлығының качестволары өзіме ұнады. Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыз. Видеоны достарыңызбен бөлісіңіз. Келесі видеода вообще күшті распаковка болады.